OpenAI модельдерін ақысыз, яғни API кредиттерін төлемей, жергілікті түрде үйренуге бола ма? Иә, OpenAI жақында GPT OSS атты ашық салмақты reasoning модельдерін шығарды. Олар O3 және O4 мини деңгейіндегі нәтижелер береді. Мықты reasoning қабілетке ие, агенттік тапсырмаларды орындай алады және өз қолдану жағдайыңа қарай fine-tune жасауға мүмкіндік береді. Бұл модельдерді Ollama арқылы тегін жүктеп алып, толықтай жергілікті ЖИ агент құруға болады. Ол үшін ollama.com сайтына кіріп, GPT OSS деп ізде. Сол жерде 20 миллиард параметрлі және 120 миллиард параметрлі екі ашық модельді табасың. Ең жеңілін, яғни 14 гигабайттық моделін, мына команданы көшіріп, терминалға қойып жүктей аласың. Орнатылып болғаннан кейін кәдімгі чат GPT секілді сөйлесе бересің, бірақ бұл жерде мүлде тегін, себебі модельді өз компьютеріңде жергілікті түрде іске қосып отырмыз. Кейін өзіңнің self-hosted N8N аккаунтыңды ашып, OpenAI чат моделін таңдаудың орнына Ollama чат моделін таңда. Жаңа ғана жүктеген GPT OSS моделін көрсетесің. Сөйтіп, біз API кредиттерін төлемей ақ тегін әрі қуатты workflow жасай алатын толық жергілікті ЖИ агент құрамыз. Ал осы N8N платформасымен қалай нөлден бастап табыс табуға болатынын мен жабық қауымдастығымда айтамын. Жабық қауымдастығым туралы толық ақпаратты алу үшін маған Инстаграмға директке «топ» деп жазып жіберіңіз.